Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Балнұр. Бүгін сіздерге венский вафлидің рецептісін ұсынғым келеді. Бұл рецептпен вафли өте жұмсақ болып шығады. Құпия рецептпен бөлісемін, сол себептен видеоны соңына дейін қараңыздар. Және каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысқа жұмыртқаны саламыз. Одан соң үстіне қант саламыз. Жақсылап осылай венчикпен араластырамыз. Одан соң үстінен ерітілген сары май құямыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді 20% қаймақ саламыз. Барлығын араластырамыз. Алдын ала ұнды електен өткізіп дайындап қойыңыздар. Барлығын бірден салып жіберуге болмайды. Ұнымыздың үстіне қопсытқыш саламыз. Жұмыртқалы массамызға қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Міне біздің массамыз дайын. Қатты қою емес, қатты сұйық емес. Осындай әдемі масса шығу керек. Енді вафлимізді пісіріп аламыз. Қызып тұрған вафельницамызды алып, аз-аздан екі жағын майлап аламыз. Шамамен 2 ас қасықтай салып отырып пісіреміз. Менде вафлиді пісіруге 4-5 минут уақыт кетті. Әр вафельница әр түрлі. Пісу уақыттары да қызғанына байланысты. Вафлиміз пісіп шықты, өте нәзік, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде ойланбастан осы рецептпен жасап беруге кеңес етемін. Мен осылай арасына шоколад жағамын. Және өздеріңіздің түрлі ұнататын жемістеріңізді қосуға болады. Одан да дәмді болып шығады. Тіпті ресторанның вафлиінен асып түседі. Сіздер де тезірек жасап көріп, менімен комментарийде бөлісуді ұмытпаңыздар. Каналымның алға жылжуы үшін өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Егер де маған тіркелмеген болсаңыздар, подписаться батырмасын басып, тіркеліп қойыңыздар. Жақындарыңызды осындай ыстық, өте нәзік вафлимен қуантыңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен болған Балнұр.